Сәлем достар, біз бүгін өте дәмді шоколадты печенье әзірлейміз. Ол үшін жұмыртқа мен шекерімізді жақсылап венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Және сары майымызбен шоколадымыздың жартысын ертіп алып, жұмыртқалы қоспамызға қосамыз. Ұн мен қопсытқышқа шоколадымыздың қалған бөлігін турап салып, барлығын араластырып, қою қоспа әзірлейміз. Осы дайын болған қоспамызды 1 сағатқа холодильникке жіберіп аламыз. 1 сағаттан кейін алып, дөңгелектеп қойып шығамыз. Және бетіне түрлі дәндер немесе кокосовая стружка немесе тұз сияқты әртүрлі өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай қойып әдемілеп шықсаңыздар болады. 70 градуста алдын ала қыздырылған пеште ровно 12 минутқа салып пісіріп аламыз. Осымен шоколадты печеньеміз дайын. Астарыңыз дәмді болсын.